Еліміз еркіндікке енді ғана қол жеткізген тос оңай болмағаны тарихтан мәлім. Сонау қиынғыстау 90 жылдардың басында еңбек жолын бастаған жандар тәуелсіз ел қалыптасуының куәгерлері. Олар ел егемендігінің қазығы қағылған сәттен бастап, күні бүгінгі іргесі мығым мемлекет кейпіне қалай жеткенін көзбен көрді. Көріп қана қоймай, әркім өз саласында шама-шарқы келгенше үлес қосты. Келесі бейнесюжет осыдан 30 жыл бұрын жас маман ретінде қызметін бастап, бүгінде медицина саласының майталманына айналған жандар туралы болмақ. Тәуелсіздіктің алғашқы жылы еңбек жолын бастағандардың бірі Қуаныш Жайышев. Ақтөбе қаласында білім алып, еңбек жолын сол қалада бастаған. 5 жылдан кейін Оралға оралады. Бүгінде облыстық аурухананың нөмірі 2-ші шұғыл хирургия бөлімінің меңгерушісі. Ол жетекшілік ететін бөлім жағдайы аса ауыр халде келіп түскен науқастарға шұғыл ота жасайды. Кейіпкеріміз 90-шы жылдардың басында медициналық материалдар қат болғанын, құрал-жабдықтан да қиындық көргендіктерін айтады. Жыл өткен сайын медициналық технологияны жаңарту, мамандардың кәсіби біліктілігін арттыру арқасында қазір көптеген ауыр отаны жергілікті мамандар жасап үйренген. Бұрынғыдай өзге қаланы аралап маман шақыртып әуре болмайды ешкім. Оқытып атыр, жіберіп атыр, ана мында болашақпен жіберіп атыр. Сосын жаңағы қазір көбінесе бізде мал инвазивін дейді, жаңағы науқастарға үлкен баяғыдай кеспей жаңағы аппараттармен істеп халық лазер дейді, лапароскопическая операция, торакоскопический, сондай операция, сондайға қазір көшіріп атыр. Бізде енді қазір мына өттегі тастың операциясын 90% сондай істейміз. Бұл біріншіден науқастарға аяғына тұрып кетуге жеңіл болады. Бүгін істесек, уже ертең тұрып жүреді. Айгүл Құбашева да Ақтөбе қаласындағы медициналық институттың түлегі. 1991 жылы оқуын тәмамдап, жолдамамен Сырым ауданына келеді. 5 жыл аудан орталығында еңбек етіп, кейін Оралға ауысқан. Содан бері бірнеше емханада акушер-гинеколог болып жұмыс істеді. Қазір облыс орталығындағы нөмірі 5-ші қалалық емханада еңбек етуде. Жүкті әйелдердің денсаулығына, болашақ сәбидің сау болып туылуына жауапты. 30 жылдық жұмыс тәжірибесінде мыңдаған баланың дүниеге келуіне үлес қосқанын мақтан етеді. Осы жылдар аралығында медицина саласы қарқынды дамығанын, ауылдық елді мекендердің өзінде заманауи құрылғылармен жабдықталған медициналық нысандар бой көтергенін айтады. Қазір науқастардың денсаулығын тексеру жағдайын бақылау үшін барлық жағдай жасаулы. Акушерлік кабинеттерде заманауи құралдардың сан түрі бар. Мәселен, жүкті әйелдерді тексеруде өзіміз қолданып жүрген УЗИ аппараттар, кальпоскоп секілді жабдықтардың бәрі де су жаңа. Осының арқасында жүктіліктің алғашқы айларында ауытқуларды анықтауға, ана мен бала өлімінің алдын алуға мүмкіндік туып отыр. Бүгінгі таңда жүкті әйелдерді толыққанды тексеруден өткізуге қауқарымыз жетеді. Медицина саласында тиісті деңгейде көңіл бөлінудің арқасында бала туу көрсеткіші айтарлықтай артты. Қазір пациенттер арасында көп балалы аналар көбейгендігіне өз басым қатты қуанам. Кейіпкерлеріміз медицина саласының мамандарына мемлекет тарапынан жан-жақты қолдау көрсетіліп келе жатқандығын айтады. Атап айтқанда, тегін білім алуға, кәсіби біліктілікті арттыруға, баспанамен қамтуға қолдау көрсетіледі. Жыл сайын сала қызметкерлерінің жалақысы да артып келеді. Ал ақ халатты абзал жандар барлық мүмкіндікті пайдаланып, алдағы уақытта да ұлт саулығын сақтау жолында аянбай еңбек етуге ниетті. Аяужан Кереева, Рустем Ишанов, Алмас Адетов, Аида Сағидолла, Ақжайық телеарнасы.